Сәл аялдап, тағзым етпей бұл алаңнан өтпеңдер. Желтоқсанда ызғырықтан тітіркеніп көкпен бел. Бұл жер, қалқам, асқақ рух жарылысы өткен жер. Қайта оянған ұлт намысын қызыл қанға бөккен жер. Жатты мұнда естен танып, күзге айналған көктемдер. Алаң шетін қоршап тұрған шыршаларға алакөк, жас бүлдіршін, сезіміңді жанар етіп қарап өт. Сол арадан сатқындықта елестейді қара бет. Қара беттің көбі бүгін дара тұлға, дара бет. Жас бүлдіршін, мұз құрсанған шыршаларға қарап өт. Заманыңның жеңісі мен жеңілісін санап өт. Ұлттың бағы жанар мекен, хас тұлпары нары жоқ. Ал біреулер намысы жоқ, жігер қауқар қары жоқ. Кемсітпекші желтоқсанның жалаң аяқтары деп. Жоқ, кешегі сын сағатта көкірегінде жанып от тұрған солар аяз соққан беттерінің ары боп. Заманыңның тауығына шашылмаған тары боп. Тірліктегі әр ісіңнің жаңғырығы болады. Бұл табиғи, жасырын заң өзгеріссіз қалады. Сол заңға сай сені бақыт не сор іздеп табады. Дүниені дүр сілкінткен жас толқынның саналы абыройы ешкім, ешкім ұмыта алмас. Оны да еске салады. Желтоқсанның бас алаңы, қайсар рух алаңы.